Елбасы өзінің 4-ші өнеркәсіптік революция жағдайындағы дамудың жаңа мүмкіндіктері атты халыққа жолдауында 10 міндет жүктеді. Солардың бірі индустрияландыру. Мемлекет басшысының сөзінше, индустрияландыру жаңа технологияларды енгізудің көш басшысына айналуы тиіс. Технологиялық қалыптың барлық мүмкіндіктерін пайдалана отырып, мейлінше инновациялық сипатқа ие болу керек. Сондай-ақ білім беру жүйесін, коммуникация және стандарттау салаларын индустрияландыру талаптарына бейімдеу қажет. Для развития базовых сегментов экономики особое внимание должно уделяться внедрению современных цифровых технологий, трансферту инженерных услуг. В этой связи высшим учебным заведениям необходимо усилить работу по подготовке современных IT-специалистов по специальностям информационной системы, информатика, вычислительная техника и программа обеспечения, автоматизация и управление. Елбасы жолдауында аграрлық ғылымды дамыту мәселесі де басты назарда болуы тиіс делінген. Шынымен бұл сектордың дамуына жыл сайын көп көңіл бөлінуде. Сондықтан облыс шаруаларына жүктелген міндет шикізаттан сапалы өнім шығарып, экспортқа тек сапалы өнім жөнелту. Бүгін аграрлық сектордың алдында үлкен мәселе қойылып жатыр. Біз ойлаймыз, оған осы Павлодар облысы бойынша біз ірі аграрлық сектор болуға тиістіміз. Сонда соған бәрін күшімізді салып, соған көшіміз керек. Біз бұлтырдан бастап осы Өзбекстанға өзіміздің картопты жеріп жатырмыз. Сондықтан ойлаймыз, Қазақстанда жасалған бренд өнімден бізде картоп жағынан үлес қосып келе жатырмыз. Жолдауда қойылған тағы бір міндет ақылды ұлт үшін ақылды қалалар. Павлодар қаласында ақылды үй қосымшасы енгізіліп үлгерген. Оның көмегімен коммуналдық қызметтер проблемалы үйлерді анықтап, тапсырыстарды орындай алады. Бұл облыс орталығына Smart City тұжырымдамасын еш қиындықсыз енгізуге септігін тигізбек. Это будет многофункциональная мобильная система на разрешение социальных вопросов и задач, значительно упрощающая многие аспекты деловой и общественной жизни горожан. В системе Smart City будет 13 основных разделов, каждый из которых посвящен отдельной государственной структуре. Будут охвачены сферы образования, здравоохранения, социальной защиты, общественного транспорта, органы государственных доходов и другие. А приложение «Умный дом», которое уже разработан, будет полностью интегрировано в систему Smart City и станет отдельным полноценным разделом. Данное приложение планируется внедрить до конца 2018 года. Жиынды қорытындылай келе аймақ басшысының бірінші орынбасары Олан Жазылбек 1938 жылдың 15 қаңтарында Павлодар облысы құрылғанын еске салды. Өзінің 80 жылдығында өңір елбасы жолдауында жүктелген міндеттерді лайықты етіп орындауға жетті деді. Салтанат Нысанбек, Мұрат Әбілмажет, Алек Чегедаев, Ертіс Информ.